Бағытқа түземесе елдің көшін мақтаймыз, ерекем деп ердің несін. Ақ тұйғын дүлдүлі деп болашақтың батырды мақтамай ма көз көргесін. Тараған алты алашқа атаған ау, серік жан ел жұртым деп жасаған ау. Жауына бас имеген батыр ұлым халқым деп қамалды ғой қапаған ау. Отанын ер тастамас жат ұяға, от әкеп лақтырмайды құс ұяға. Ақиқаттың ақ туын көтерем деп батыр көп басы кеткен қапияда. Оңбаған қасты қылса қыранына, қыранда құламай ма тұзағыңа. Ақ қағазға арыз жаз деген сөзі жаңғырып кеп тұрады құлағыма. Сатқындар сүйеу болмай қайратыңа, арыстан мерт болмашы айғатыла. Тасада тасатты ма азғын жандар, ат ойшыл бет келе алмай айбатыңа. Жақынын жаны қиып саталған кім, ұстауға алақайлап апарған кім? Қапыда қонақ үйде қор қылдыңдар көп ұлттың тілін білген қаһарманның. Болысып жетімдер мен жесірлерге кедергі болмады ма кесірлерге? Жалпыға айғайлап бір үн шығарған, Құдайым қуат берсін есілдерге. Дұшпаның қалды қанша табасына, езгіде елің қалды нанасыңдай. Алтай іле тарғып атай бар көл құмыл серкесіз сергелдеңдей қаласыңда. Ағайын даналарды ұлықтаңдар, ер елін қорғайтынын ұмытпаңдар. Түбінде бір жазасын алмай қоймас иманын жүрегінен суытқандар. Татитын бір дәуірет мақтануға гүлденіп гүлге оранған бақтары да. Қарашоқы сатқынның кесірінен отырар күлге айналған қасқағында. Осыдан ойлан тоқы бұл шындықты, тексіздер жасап еді бұл сұмдықты. Серікжан сабақ алып өткен күннен, ұрпағым демеді ме болсын мықты. Көре алмай іштен шыққан шұбар жылан, у шашып ысылдады жасабылан. Ата жұрттың атойшыл батырлары, жыланның мысын басты болып қыран. Көшіңді көтере алар атандай кім, жер ұйық таппай кеткен асан қайғын. Жақсы ерге жаман атақ таққандарды, ойласам ашуымды баса алмаймын. Сақтай көр үмбетіңді сатқындықтан, ер қолдау таппады ма жат құрлықтан. Алла сүйген серік жан аман келер, ақ жолы ақиқатта жатқандықтан. Аман бол қазағымның барыстары, елде бар елім дейтін алыптары. Бірлігің бекем болса жау алмайды, ырысың оралады алыстағы. Төртеу түгел болғанда төбедегі оралар қандастарым алыстағы.